Ағылшын тілінде сөздер үйрену 7-ші сабақ. Осы сабақта біз үй жануарларына және үй жануарлар шаруашылығына байланысты 30 жаңа сөзбен танысатын боламыз. Сонымен бастадық. Бірінші сөз animals деген сөз, жануарлар деп аударылады. Егер бір жануар деп айтатын болсақ, мына сөзді көпше түрде емес, жекеше түрде қолданамыз. Animal деп айтамыз, ал мұнда көпше түрде қолданылып тұр. Animals деген жануарлар деп аударылады. Келесі сөз domestic animals, үй жануарлары. Sheep, қой. Goat, ешкі. Cattle, жалпы ірі қараны айтады. Cow, сиыр. Horse, жылқы. Ал түйені camel деп айтады. Donkey, есек. Rooster, қораз. Hen, тауық. Ал балапанды chick деп айтады. Келесі сөз turkey, үндік. Duck, үйрек. Goose, қаз. Rabbit, қоян. Яғни үй жануарлары немесе үй шаруашылығында пайдаланатын жануарлар. Келесі bee, ара. Pet деген сөз кез келген жақсы көретін үй жануарын ағылшындар pet деп айтады. Мысалы, cat сондай жақсы көретін үй жануарлар қатарына кіреді. Cat сөзі мысық болып аударылады. Kitten, марғау. Dog, ит. Puppy, күшік. Ал parrot, тоты құс деген сөз, немесе папугай деп аударуға болады. Fish, балық, яғни үйде, кейде аквариумдарда адамдар балық ұстайды. Pigeon деген сөз кептер, үй кептері немесе көгершін деп аударуға болады. Және бұл сөзді тағы да dove деп те айтады. Енді үй шаруашылығына байланысты сөздер, ет деген сөз ағылшын тілінде meat болып аударылады. Сиыр етін ағылшындар beef деп айтады. Ал қой етін lamb дейді. Тауық етін chicken деп айтады. Сонымен біз осы сабақта үй жануарларына және үй жануарлар шаруашылығына байланысты 30 жаңа сөзбен таныстық. Олардың транскрипциясын көрдік және аудармасымен таныстық.